Үкімет еліміздің экономикасын дамытудың үш болжамды жолын әзірледі. 2021-2025 жылдарға арналған сценарийді ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов таныстырды. Айтуынша, бюджетті жоспарлауда ешбір өзгешелік қолданылмайды. Сол баяғы ескі тәсілдерді ескере отырып, базалық әдіс пайдаланылмақ. Егер осы амалайланы қол етсек, өндірісте жалпы ішкі өнімде импорт-экспортты дамып кетеді дейді министр. Ақжағалылардың айтқанын Жалғас Зейнолла тыңдады. Шенеуніктердің шимайлағаны не десеңіз, Қазақстанның экономикасын қалай дамытамыз деп уайымдапты. Осы тұста дәлел дәйегі таусылмайтын Дәленов мырзаға кезек келген. Ұлттық экономика министрі болғандықтан жоба жоспарды әзірлеген де сол. Болжамды үш сценарийім бар деді ол. Неге үшеу десеңіз, біреуі болмаса екіншісі, немесе үшіншісін қолданбаққа. Алдағы жылы жалпы ішкі өнім 2,8% құрайды деді. Яғни биылғыдан аса өсе қоймайды. Ал 2025 жылы 4,6% жетеді. 5 емес алдағы 3 жылды ғана айтсақ, әдеттегідей бюджеттің кірісінен шығын асып түспек. 11-де 4 триллион теңге, 22 жылы 11-де 8 триллион теңге, 2023 жылы 12 триллион теңгені құрайды. Республика бюджеттің шығыстары 2021 жылы 14 триллион теңге, 2022-2023 жылдары 13-те 9 триллион теңге көлемінде болжануда. 25-ші жылға дейін мұнай, кен өндірісі, өңдеу өнеркәсібі жалпы барлық салада өсім күтіледі деді былғары креслоның қожайындары. Ал ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевтың пікірі әріптесінікі сияқты тым позитивті емес. Коронавирустың келтірген, мүмкін әлі де келтіретін қиындығын ескере отырып, ол экономиканың қалпына келуі тежеледі деген пікірде. Ұлттық банктің қазақстандық кәсіпорындарға жүргізген пікірлерінде ағымдағы жылғы 3-ші 90-да экономикалық белсенділік қалпына келуін төмен қарқыны күтілетінін көрсетеді. Ағымдағы жылғы шілдеде басталған іскерлік белсенділіктің төмендеуі ағымдағы жылғы тамызда да карантиндік шектеулер аясында жалғасуы мүмкін. Қалай болғанда да бюджеттің 50% әлеуметтік салаға жұмсалады. Қаржы министрінің айтуынша, оның ішінде зейнеткерлер мен өзге сектордың мамандарының табысы да қаралған. Зейнетақы мен жәрдемақы алушылар контингентін ұлғайтуға келесі жылға қосымша 265 миллиард теңге көзделіп отыр. Сондай ақ мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақыларын көтеру жолымен олардың мәртебесін арттыру жөніндегі президенттің тапсырмаларын іске асыру бойынша барлық іс-шаралар жоспарланған. Қажеттілік көп дегенмен ұлттық қордың қуысы да дүниенің байлығы жатқан алдар көсенің қоржыны емес. 2023 жылы онда қалатын қалдық бір жылдағы отандық барлық саладан түсетін табыстың 30% ғана құрамақ. Ал бүгінгі жоспарды мақұлдау енді парламенттің еншісінде. Ұлттық экономика және қаржы министрліктері премьер-министрдің кеңсесімен бірлесіп, аталған заң жобалары және әлеуметтік экономикалық даму болжамын белгіленген мерзімде парламентке енгізуді қамтамасыз етсін. Осылайша министрлер кабинеті бұл құжатты парламентке жолдайды. Ал қазынаның миллион, миллиард, триллиондарының тағдыры енді мәжіліс пен сенатта шешіледі. Жалғас Зейнолла, Атамекен бизнес арнасы.